Медицина адам дем десе, ветеринария адамзат дем дейді. Ветеринар жоғарғы немесе орта білім иесі, жануарларды емдейтін маман. Мамандықтың басты мақсаты еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге және ұлт денсаулығын сақтауға, қабілетті жоғары білікті мамандарға мемлекеттік қажеттілігін қанағаттандыру болып табылады. Мен Қайдар Бауыржан Нұрланұлы, Талдықорған агротехникалық колледжінің 4-ші курс студентімін. Мамандығым ветеринар. Бұл мамандық иесі болу менің бала кезімдегі арманым және ұрпақтар сабақтастығы. Біздің әулетіміз атадан балаға жалғасып келе жатқан кәсіби сала. Әке көрген оқ жанар, әке жолын қуып келе жатырмын. Осы мамандыққа қызығушылығым артып, мамандық жайында ақпараттар жинай бастадым. Ақпаратты әлеуметтік желілерден, Талдықорған агротехникалық колледжінің сайтынан алдым. Бала кездегі арманым мақсатқа айналды. Мен Талдықорған агротехникалық колледжінің студенті атандым. Студенттердің біліктілігі жоғары, білімі терең, маман етіп шығаруда маңызы саналатын білім ордасының материалдық техникалық базасында заман талабына сай жабдықталған. Болашақ мамандарға сапалы білім, саналы тәрбие беру үшін мультимедиалық құрылғылармен жабдықталған кабинеттер, лабораториялар, сандық көтерме, LCD, фармакология кабинеті, сонымен қатар ветеринарлық тарихи және анатомиялық мұражай бар. Алған білімімізді өндірістік технологияда шыңдаймыз. Бүгінгі таңда ветеринария мамандарының алдында тұрған кезек күттірмейтін мәселелер жануарлардың жұқпалы аурудан қорғайтын жаңа әдістерін ойлап табу. Ветеринар жан-жануарлар ауруларын емдейді. Аурудың алдын алу үшін екпе салып, қажет болған жағдайда ота жасайды. Базарлардағы азық-түлік, сүт, ет өнімдерінің қауіпсіздігін тексеріп, адамдардың таза өнім тұтынуына мүмкіндік береді. Мал тұқымын асылдандырып, сүт, ет, жүн бағыттары жануарлардың сапасын арттырып, экономикалық пайдаға алып келеді. Еліміздегі шетелдерде тасымалданып отырған азық-түліктердің сүт және ет өнімдерінің қауіпсіздігіне жауап береді. Мен Қайдар Бауыржан Нұрланұлы, колледж қабырғасында оқып жүрген кезінде білікті ұстаздардың берген білім нәтижесінде 2018 жылы колледждің ең үздік студенті атандым. 2020 жылы ең үздік спикер. 2021 жылы республикалық чемпионат WorldSkills чемпионатынан 3-ші орын алдым. Ветеринария мамандығы қазіргі таңда сұранысқа ие маңызы зор әмбебап мамандық. Себебі мал шаруашылығы еліміздің экономикасындағы үлкен маңызы бар. Сондықтан мен өз мамандығыммен мақтанамын. Біздің болашағымыз біздің мамандығымыз. Мақсатың анық болса, армандар әрқашан орындалады.